Алишаның алғашқы жеке бейнебаяны жарыққа шықты. Мендік атты туындыда басты рөлдерді Ару мен Азат Жұмаділ сомдады. Сені берген жауапты тілегіме, тәңірден сыйлаған мені жалғыз жүрмесін деп, мұңаймасын тек сен деп, сені маған сыйлаған. Тілегім махаббат туралы, қайғылы емес, бір-бірін жақсы көріп, көрсету, бақытты болу туралы. Көбісі қайғылы махаббат туралы түсіріп жатады ғой. Біз басқа жағынан көрсеткіміз келді. Бақытты отбасын, үйленген. Сол үшін барлықтарыңызға күшті махаббат тілеймін. Тректің мәтінінің авторы Тұрар, ал әнін Рэй жазыпты. Бұл коллаб тыңдармандардың көңілдерінен шығуда. Оған дәлел желі қолданушылардың келесі пікірлері. Әдемі ән мен әнші. Алина, сенің дауысың жүрегімді баурап алды. Молодец жаным. Әрқашан биіктерден көріне бер. Бейнебаян да өзгеше вайбымен ерекшеленеді. Негізгі жалпы клиптің концепциясы, көбісі байқайсыздар үйлену тойға дейінгі көрсетіп жатады, а біздікі үйленеді, үйленгеннен кейінгі қызықтарды көрсетеді. Өзіндік бір вайбы бар, жылулық беретін, уютный. Көрермендер оған қатысты мынадай пікірлер қалдыруда. Күшті, өте жылы махаббатқа толы клип. Құтты болсын. Өте жылы бейнебаян шығыпты. Жаныма жылулық сыйлады. Экран арқылы ондай жылулық жеткізу үшін екі адамның арасында бірдеңе болу керек ау. Бір-бірлеріңе қалай қарайсыңдар? Ну, хорошая девочка. Ой, не знаю, десем. Жарайды, ұялмай қойыңдар. Негізі бейнебаянның басты кейіпкерлері шын өмірде жаңа таныстар. Жаңа ғана таныстық, бұрыннан таныс емеспіз. Бірінші рет клипқа түсіп жатырмыз. Өте жақсы адам. Ол кісінің мен киноларын да көргем, барлықтарыңыз білесіздер, сүйікті актері. Маған да ұнайды актерлік шеберлік жағынан, өте жақсы. Алишаның басқа да релиздеріне келетін болсақ, Ару алғашқы авторлық әніне бейнеклип түсірмек. Бұйырса, осы клипті шығарғаннан кейін мен ең алғашқы авторлық әнім бар, Тыңдашы деген. Соған да клип түсірейін деп жатырмыз. Оны шығарамыз. Одан кейін де өте көп жоспарлар бар. Аталмыш бейнебаянды 2022 жылы күтіңіздер. Бұл Алишаның бөлісер жалғыз жаңалығы емес. Бізде тағы Тұрармен фит болады, күтіңіздер. Бұйырса, Тұрардың өте бір жақсы жаңа альбомы шығады. Соның ішінде екеуміздің дуэтіміз бар. Ол альбом өте ерекше болады, қайғылы емес, көңілді болады. Соның ішінде екеуміздің жаңадан дуэтіміз шығады. Иә, байқағандарыңызда Алишаның тыңдармандарын көп жаңалық күтуде. Ал әзірге әншінің мендік әніне таспаланған бейнебаянды Гакку арнасының YouTube каналынан тамашалаңыздар.